Жилмен жарысқан жүйріктер. Қаламызда индустриалды Қарағанды жүлдесіне жеңіл атлетикалық эстафета өтті. Осылайша 2000-ға жуық қала тұрғыны бұқаралық спортты өзара насихаттады. Жеңістің 77 жылдығына арналған облыстық индустриалды Қарағанды газетінің жеңіл атлетикалық эстафетасы биыл 75-ші рет ұйымдастырылды. Шара оңтүстік шығыс ауданының көшелері бойынша Тутығырдың аумағында өткізілген. Жалпы жүгіру жолы 4100 метрді құраған. 2000-ға тарта қала тұрғыны эстафетаға қатысуға ниет білдірді. Бұл эстафета жыл сайын Ұлы Отан соғыс аяқталғаннан кейін мамыр айынан бастап жыл сайын өткізілетін шара. Бұл шараға қаламыздың өндірістік кәсіпорындар, жоғары оқу орындары, орта мектептер, сонымен қатар әртүрлі ниет білдірген халық санаттары қатысуға мүмкіндіктері бар. Саны жағынан ең көп және ең белсенді топ мектептер болып шықты. Жалпы білім беретін мектептерден 53 команда жиылған. Колледж білім алушылары да аса ұйымшылдық танытты. Команда қатысушылары 10 кезеңнен өтіп, бір-біріне эстафета таяқшасын тапсыру арқылы мәреге ұмтылған. Бізде екі команда құрылған негіз бір мектептен. Бірінші команда біз, яғни главный команда, екінші курстың оқушыларынан тағайындалған, ал екінші команда бізде бірінші оқу ротасы, яғни бірінші курстың балаларынан тағайындалған. Бұның алдында ана кішігір марафондар қатысып көргем, бұлай бұнда үлкен марафондар қатысып болған. Басты мақсат енді жеңу ғой, ең бастысы енді главный участие дейді ғой. Енді жеңсек те жеңілсек те енді алдыда екінші курс бар, мысалы енді жеңу ең басты. Бұқаралық спорттық шара жүгірушілердің жас ерекшеліктеріне шектеу қоймады. Эстафетаның ең егде қатысушысы 1937 жылы туған Бижамал Жексенбиева. Айтуынша, ол жас кезінен велосипедші болған және тауға шығып альпинизммен айналысқан екен. Жасым 85-де. Мақсатым бүгін жүгірем. Көршілермен денсаулығым болмаса да қазір жүргеніме қуанып, содан кейін келдім. Мен қазақ қыздарының ішіндегі бірінші мастерс болдым. Велосипедпен шұғылдандым, мен барлық витпен шұғылдандым. Альпинистте болдым, бүткіл Кавказдың тауын, Алматыдағы Қазақстанның Алатаудың барлық шыңын алған адам. Эстафетаға ардагерлер, мүмкіндігі шектеулі жандар және әуесқой желаяқтарды салауатты өмір салтын қолдау мақсатында келген. Спорт ардагерлері естелік кубоктармен марапатталды. Үздік нәтиже көрсеткен командаларға және жеке қатысушыларға грамоталар табысталған. Ақнұр Мырзатаева, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.